Пандемия кезінде бие сөті коронавирустың тағы бір ғажайып емі ретінде танымал болды. Бұл сусынды сатып алу үшін алматылықтар сағаттап кезекте тұрады. Халық арасында бие сөті саумалдың емдік қасиеттері туралы аңыздар тараған. Адамдардың айтуынша бұл иммундық жүйені нығайтады, ұйқыны, тәбетті және көңіл күйді жақсартады. Сондай-ақ, саумал коронавирустан қорғап тіпті емдейді деген пікір бар. 68 жастағы Рисалят Сатыбалдиеваның айтуынша өзі қатты ауырған, бірақ осы керемет сусын ішкеннен кейін өзін жақсы сезіне бастапты. Кейбір сарапшылар саумалды қолдану бойынша өздерінің нұсқаулықтарын ұсынады. Кәсіпкер Айдар Иханның айтуынша, бұл сусынды таңертең аш қарынға ішкен дұрыс, және оны бөлме температурасында жерде сақтауға кеңес береді. Ұзақ жылдар бойы осы сусынды зерттеуге арналған Ұлттық ғылым академиясының академигі Төрегелді Шарманов саумалдың қасиеттері туралы айтып берген болатын. Шармановтың айтуынша, қымыз бен шұбат бұл дәстүрлі дәрі-дәрмектер, олар шын мәнінде аурудан қорғайды. Оның айтуынша, ол екі сусынды да дәлелденген негізде ұсынған, өйткені олар иммунитетті арттыруға қабілетті. Дәстүрлі медицинастанушылардың пікірінше, саумал табиғи иммуномодулятор болып табылады. Әсіресе, олардың пікірінше, сусын метаболикалық бұзылуларға, бауыр мен асқазан ауруларына жақсы көмектеседі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.